арқылы көреміз Нұрғалиев Рохер Каньяс қарсы бас шығарған болатын, ал Каньяста тосып алған топтың жанында Самат Смақов және Мардан Төлебек. Төлебек орындауындағы соққы және есеп ашылды бүгінгі кездесуде. Ордабасы командасы кездесудің 38-ші минутында алға шығып отыр. Гол авторы Мардан Төлебек. Мен орындайтын футболшылардың бірі, қазір қайталап көреміз. Қақпаға тура соққы бақтаған және қақпашы қауқарсыздық танытты. Вячеслав Котлер. Қорғаушылардың